Коронавирустың омикрон штамы әлемнің 89 еліне жетті. Мұны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйым хабарлап отыр. Оның дерегінше алдағы 3 күнде жаңа инфекцияны жұқтыру оқиғалары жер шарында 2 есеге көбеймек. Ковидтің бұл түрі оңтүстік Африкадан қарашаның 26-сында табылды. Тағы бір айта кететін жайт, омикрон халықты вакциналау деңгейі жоғары елдерде де тез тарап жатыр. Ал Израильде пандемияның 5-ші толқыны басталды. Ел премьер-министрі Нафтали Беннеттің сөзінше эпидемиялық ахуалдың қайта нашарлауы дәл осы штам себепші. Сондықтан үкімет басшысы халықты тезірек екпе салдырып, жұмысты үйден істеуге үндеп отыр.